14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Палата спикері Нұрлан Нығматулиннің төрағалық етуімен өткізілген парламент мәжілісінің жалпы отырысында денсаулық сақтау және экономика саласына қатысты бірқатар заң жобалары қаралды. Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне денсаулық сақтау мәселелер бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын мәжіліс бірінші оқылымда мақұлдады. Тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемінің жаңа моделін енгізу және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін одан әрі жетілдіру, бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының халықты денсаулық сақтау қызметтерімен жаппай қамту жөніндегі қағидаттарына сәйкес келеді. Сонымен тегін медициналық көмектің шеңберінде ең төмен қажетті медициналық көмек барлық азаматтарға, оралмандарға, Қазақстан Республикасының аумағында тұрақты тұратын шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдарға ұсынылатын болады. Палата спикері аталған құжат азаматтарға медициналық қызметтердің қол жетімділігін арттыруды, сондай-ақ ақылы медициналық қызметтерге мемлекеттік шығындарды қысқартуды көздейтініне тоқталды. Бұл заң жобасы медициналық ұйымдарда кооперативтік басқару жүйесін жетілдіру, донор және трансплантациялау институтын дамыту, медициналық білім беру жүйесін жетілдіру және кадр даярлау сапасын арттыруға арналған. Жедел көмек және санитарлық авиация, медициналық санитарлық алғашқы көмек, шұғыл стационарды алмастыратын және стационарлық көмек, паллиативтік көмек кіреді. Сондай-ақ әлеуметтік мәні бар аурулар, негізгі созылмалы аурулар кезінде консультациялық диагностикалық көмек, амбулаториялық дәрілік қамтамасыз ету, жоспарлы стационарды алмастыратын және стационарлық көмек. Сонымен қатар туберкулез кезінде медициналық оңалту кіреді. Сонымен қатар тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемінің жаңа моделін енгізу қарастырылған. Атап айтқанда донорларды ақылы негізде тартып, заң жобасында науқасқа берілетін дәрілік заттарға қосымша ақы төлеу тетіктері енгізілген. Тегін дәрі-дәрмектің көлемін үлкейту үшін біз осы жаңа дәрі-дәрмектерге сондай қосымша мүмкіндік беруіміз қажет. Оның себебі бір жағынан мемлекеттің қаржы жүктемесін азайту, бірақ екіншіден осындай мүмкіндік беру. Жаңа айтып кеттік, азаматтар өзінің жаңа химикалық қалқарлық дәрінің атын бойынша рецепт алады. Сол рецептке аптека барғанда жаңа ақпараттық жүйелерді көріп тұрады, қандай дәрілер бар. Ол да қазір мәселелерді қарастырамыз. Ресми мәліметтерге сүйенсек, қазір ақылы түрде қан тапсырушылардың саны 4,5%. Денсаулық сақтау министрлігі келесі жылы бұл көрсеткішті 4%-ға дейін төмендетуді көздеп отыр. Осы ретте министр Елжан Біртанов, бұл халықаралық стандартқа сәйкес біздің жүйелі жұмысымыздың нәтижесі. Қанды тегін тапсыратын донорлар көбейіп келеді. Бұл өте жақсы көрсеткіш деді. Медициналық сақтандыру жүйесінде медициналық көмек адамның өмір сүру сапасын арттыру үшін тегін медициналық көмектен тыс медициналық қызметтерді қамтитын болады. Оларға консультациялық диагностикалық көмек, тегін медициналық көмектен тыс аурулар кезінде амбулаториялық стационарды алмастыратын және стационарлар көмек кіреді. Сонымен қатар кардиология, кардиохирургия, неврология, нейрохирургия, травматология және ортопедия бағыттары бойынша ересектермен мен балаларды медициналық оңалту жатады. Бұл түзетулерді қабылдаудың нәтижесінде мемлекет міндеттемелерінің нақты шегі айқындалады. Медициналық қызметкерлердің төлем ақылы деңгейі мен мамандардың бәсекеге қабілеттілігі өседі. Аталған заң жобасы бойынша медициналық зерттеулер жүргізу жөніндегі талаптар қайта қаралды. Ұлттық денсаулық сақтау шотын қалыптастыру регламенттелді. Денсаулық сақтауға арналған мемлекеттік және мемлекеттік емес шығыстарды мониторингтеу құралы ретінде ұлттық денсаулық сақтау шоттарының жүйесін қалыптастыру. Медицинаның этикалық қағидаттарын сақтай отырып, донорлықты жүргізу және трансплантау институтын дамыту. Жергілікті атқарушы органдармен келісілген денсаулық сақтау инфрақұрылымын дамытудың бірыңғай перспективалық жоспарын енгізу. Сондай-ақ заң жобасында тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі шеңберінде медициналық қызметтер көрсету жүйесін және міндетті
әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі мен қоғамдық денсаулық сақтаудың мәселелерін жетілдіруге, кейбір қылмыстық және әкімшілік құқық бұзушылықтардың құрамын қайта қарауға бағытталған нормалар қамтылып отыр. Мәжіліс төрағасы осы нормалардың қажеттігі туралы келісе отырып, сыбайлас жемқорлық пен құқық бұзушылықтар қаупін болдырмау үшін төлеудің айқын тәртібін реттейтін барлық ережелерге нақты және түсінікті түзетулер енгізудің маңыздылығын атап өтті. Өте қажетті, өте маңызды заң жобасын мақұлдады. Бұл құжаттың халқымыздың денсаулығын қорғау жолында бірқатар ерекшеліктер бар. Ол ең алдымен медициналық қызметтің бұрғында да қол жетімді болуын қамтамасыз ету. Сонымен бірге ақылы қызмет бойынша шығындарды азайтуға жол ашады. Бекітілген ережелер туралы ақпарат медициналық мекемелерде, интернет ресурстарда орналастырылып, жұртшылық үшін қол жетімді болуына назар аударған спикер айтылған пікірлерді екінші оқылымға дейін ескеруді ұсынды. Депутаттар заң жобасымен жұмыс істеу барысында инновациялық технологиялар паркі, арнайы экономикалық аймағын республикалық маңызы бар Алматы қаласының жергілікті атқарушы органының басқаруына беру жөніндегі нақтылаушы нормаларды енгізуді, Астананың жергілікті атқарушы органына Астана жаңа қала арнайы экономикалық аймағын басқару бөлігіндегі құзыретін алып тастау жөніндегі нормаларды нақтылауды, Қорғас шекара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығы арнайы экономикалық аймағының жұмыс істеу ерекшеліктерін осы орталықтың арнайы экономикалық аймақ мәртебесін алуына байланысты заңнамалық деңгейде бекітуді, уәкілетті органның үкіметке арнайы экономикалық аймақты құру, оның жұмыс істеу мерзімін ұзарту, немесе тарату туралы ұсыныстар енгізу жөніндегі құзыретін кеңейту сияқты және басқа да түзетулер енгізді. Бүгінде қолданыстағы заңнама нормаларына сәйкес жер учаскесін алу процесі өте ұзақ және күрделі. Оған шамамен 6-9 ай уақыт кетеді. Соның салдарын жобаларды іске қосу мерзімі созылады. Инвесторларды уақыт жоғалтады, соңында материалдық шығынға ұшырайды. Осыған байланысты заң жобасы қатысушылардың қысқа мерзімде және жеңіл процедуралар арқылы жер учаскелерін алу тәртібін оңтайландыруға бағытталған. Атап айтқанда, арнайы экономикалық аймағы құрылатын мемлекет меншігіндегі жер учаскелері Қазақстан Республикасының жер заңнамасына сәйкес басқарушы компанияларға қайтарымды негізінде уақытша пайдалануға берілетін болады. Депутаттар енгізген түзетулер барлық мүдделі министрліктер, ведомстволар және қоғамдық ұйымдар өкілдерінің қатысуымен жан-жақты талқыланды. Мәжілістің барлық комитеттері осы заң жобасы бойынша оң қорытындыларын берді. Сонымен қатар заң жобасын біздің комитетте кеңейтілген отырысында қарап қолдау тапты. Ағымдағы жылдың 20 маусымында Астана жаңа қала арнайы экономикалық аймақтағы нөмір 1 индустриялық паркінің өнеркәсіптік өндіріс объектілерінің жұмыс істеуімен танысу мақсатында жұмыс тобының көшпелі отырысы өткізілді. Отырыс барысында мәжіліс Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне, бизнес ортаны дамыту және сауда қызметін реттеу мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын және Қазақстан мен Ресей үкіметтері арасындағы Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінің қазақстандық филиалының жұмыс істеуі туралы келісімді ратификациялау туралы заң жобаларын жұмысқа алды.